Тоймайтын бар ма қазақ? Көрдік қой талайларды менмен деген. Ет жеуден қазақ пен қасқырға ешкім тең келмеген. Күттік қой осы тойдың басталғанын. Той иесі әкелді ет салатын табақ пенен астауларын. Дастархан кең молынан болсыншы деп, ет жеген қонақтардың көңілі толсыншы деп, «Қазақ Гриль» компаниясынан өз шырнап бұқтырып піскен қойдың дәмді еті. Сонымен қоса табиғи өсті майды қоспасынан қуырған картоп, әппақ қардай ақ күріш және де эксклюзив тұздықтар ұсынамыз. Қабыл алыңыздар, рұқсат болса, бастар. Рахмет, рахмет. Бас табақтан бастаймыз, яғни бас табақ төрде отырған қадірлі қонақтарға, құда құдағиларға бас табақ ұсынасыздар. Бірінші мүшесі асық деген сый табақтың ішінде. Яғни сый табағымыз қос табақ деп айтылады. Құда құдағилардан бересіздер. Ортан жілік бас табаққа саламыз.